Абай атындағы опера және балет театрынан тағы да шу шықты. Бұл жолы хор әртістері өздерінің жетекшілерін театр басшысы заңсыз жұмыстан шығарды деп олардай шулап отыр. Ал былтырғы әртістердің жаппай шағымынан кейін кеткен Бөрібаевтың орнына келген Айя Қалиева барлығы заң аясында болғандығын алға тартты. Басы даудан арылмай келе жатқан өнер ордасында шешілмей келе жатқан бұдан өзге де түйткілдерді әртесім Айкерім Ердәулет қыз айтып берсін. Бұл жетекшісіз қалған Абай атындағы опера және балет театрының хор әртістері. Айтуларынша театрдың жаңа басшысы Айя Қалиева, негізсіз хормейстер Әлия Темірбекованы жұмыстан шығарған. Осындай әрекет арқылы жаңа жетекшіге алдын ала орын тағайындауды жөн көрген дейді. Біздің бас хормейстеріміз Темірбекова Әлия Жанабелеваны. Жұма күні жұмыста болмады деген желеумен бүгін кеше ғана приказын беріп, бұйрыққа қол қойып жұмыстан шығарып жүрді. Біз соған қарсымыз. Сол үшін бүгін коллективтің 90%-ы осында кеп тұрмыз. Біздің бастығымыз кетіпеді, біздің Темірбек Әлия Жанабелев. Оның көмекшісі Нұржан Жұмабекович дейміз. Ол кісі бүгін таңертең өз еркімен өтініш жазып кетті. Мен бұндай жағдайда жұмыс істей алмаймын деп кетті. Әртістердің айтуынша жұма күні жетекшілері жұмыста болған, тек түстен кейінгі үзіліске шыққан. Ереже бойынша оған құқылы екен. Өйткені кешкісін тағы да 3-4 сағат дайындық жүреді. Сәйкесінше 7-8 сағаттық жұмыс уақыты шығады. Ал үзіліске шыққан хормейстерді жұмыста жоқ деп әпсәтте орнын босатуды талап ету негізсіз екенін алға тартады. 25 жылдық тәжірибесі бар кәсіби маманның жетекшілік етпеуі былтырдан бері онсыз да қысым көріп жүрген артистер енді оңайға соқпайтынын жасырмайды. Тіпті театрдың экс-басшысы Бөрібаевтың заңсыз сөгіс жариялап кеткенін сотта дәлелдеуімізге тура келді дейді. Қысқасы, бұрынғы және қазіргі театр басшылары шығармашылықпен айналысуға шабытымызды су сепкендей басатта отырады дейді хор әртістері. Бұрынғы басшымыз Бөрібаев Асқар мырза жұмысынан кеткен болатын. Ол кетерде заңсыз бізге барлық хор әртістеріне сөгіс жариялады және хормейстер дейміз, біздің хордың басшылығына қатаң сөгіс жариялады барлық инспекторларға. Бұл біз бірнеше айда бұны заңсыз екенін дәлелдеп, барлық біздің комиссия жаңағы мүшелерінің шығарған үкімімен келіспейтінімізді бәрін дәлелдеп, сот арқылы шешкенбіз. Жақында бізде кіші күні Астанада гастрольдік сапар бар. Оны кім апарады? Біз оған да біз кішкене қобалжимыз. Себебі бізге творчестволық не керек? Атмосфера керек. Және біз өзіміз дәлелдеуіміз керек жоғары деңгейде болуын. Ал біздің басшымызды алып тастады. Кім алып барады? Ал жаңадан келген адам біздің кухняны, біздің нені ол білмейді. Біздің 30 операны жатқа білмейді біздің басшымыз сияқты. Ал театр басшысының сөзінше хор жетекшісінің жұмыстан қуылуы заңды, тіпті арнайы комиссияда құрылып заң бұзушылық анықталғанын алға тартты. Ал бұл шешіммен келіспеген жағдайда сотқа шағымдануына болады деп те кеңес берді. Была создана дисциплинарная комиссия. Бұл мәселе бойынша арнайы тәртіптік комиссия құрылған, ішкі тексерістер жүргізілген. Соның нәтижесі негізінде бұйрық шықты. Тіпті хор әртістері тарапынан да басты хормейстердің үстінен министрлікке дейін шағым түскен кездерде болған. Егер бұл шешіммен келіспесе, қарсы тарапқа сотқа да берсе болады. Бастық айтқан шешімге хор жетекшісі әрі әртістерде келіспейміз дейді. Енді олар бұл мәселеге заң органдарын араластыруды көздеп отыр. Демек, соңғы нүктені сот қояды. Айкер Мердәулетқызы, Нұржан Оразбеков, Алматы телеарнасы.